Sayan selam. Sayan, yeng bir çöp kırdın koya sen. Sayan, Bağdat deydi. Ama muhlis bolsan osunday bol. Aybar selam. Baykız sen bugün 15-ci bop kirdin. Pazor bol. Brand tıkırttın mı? Brand tıkırttın. Yani bugün sağan eferde oturduğun şıkanı mağınası kamada bile olayım. Tak. Gülçat apay. 2-ci bop kirdiniz. Kutlu olsun. Şolpan sen 100-ci bop kirdin. Sizin kutban ve bizim kutbanın arasında 3 saat ayırma var koy. Biz keşik birsek ursası deyit. Nege özünüz keşittiniz deyit. Nen keşikken yok mu? Ben bögüldüm. Siyar okuyan adamlar hiç kaşan keşikpeydi. Onlar tek bögüldü. Selam verdim Sanjar ağa. Men 4-ci oku kirdim o deydi Gülden Pakır aytadı. Ya sen 4-ci oku kirdin. Ana Bayğız Pakır bugün 1-ci oku kira almağan kötere alma. Akırında Pakin olup kötü. Так, енді кішкентай балақсап, кім бірінші, кім екінші деген әңгімен доғырайық. Кім не бітірді деген үлкен адамдардың сұрағын қояйық. Бүгін эфир кімге арнаймыз енді? Соны айтыңдар. Сол, бастауыш класс сияқты. Кәдімгі детсад болып та қалды бұл. Al Bayğız, bugün ne bitirdin? Так, мен кімнің не бітіргенін мына жақтан тексеріп көрейін. Так, ешкім ештеңе қатырмаған үшін. Так, Шолпан. Дәруш, біраз прогресс жасаған. Денсаулық сақтау министрлігінің сайты мен чаттарын қазақша сөйлеттіріп жатырмын дейді мына. Түркібастың қызы. Мына Бейсен Құранбектің қарындасы айтады.
Жақсы, жақсы, жақсы. Қызыма қисасыл әмбиян алып берін дейді, гүмей айтады. Анафия. Біздің хандар мен батырлар туралы қисса оқу бар ма жоспардағы дейді? Пока жоспарда жоқ. Кітабы болу керек қой. Так, Перизат әлі бастамаған кітабымды мақтанып жазуға болмайды, ұят болады. Лаура Пақыр жыр дастан жаттап жатырмын дейді. Назар, вот Құранның сүрелерін жаттап алдым дейді. Успехи делаем. Так, Нұргүл Пақыр, балаңның тілі анық шыққанша тұра тұр енді. Ләззат қарнайық дейді. Арайлым, YouTube-тан қарадым дейді. Бейбүгіл Есенбековаға арнайық дейді. Далинка, тағыр ауылдарға барып, есітке қарсы тренинг өткізіп, логотерапия дейін. Аллах, Аллах, Аллах. Сұмдық қой, бейбүгіл деген қай істеді тағы. Мұндай бейбүгілге бір емес, екі эфир арнасаң да аздық етеді. Байғызға көз тиіпті, өзі түк бітірмейді екен, іші эфирге кешігіп кіреді екен. Олар отаны, отырардан сәлем бердік, сәке дейді мына бір. Қоңыраттың баласы, Маңғытай, Саңғыл, жетімдер, божбандар, жембеттер. Иә, Анифия, сенен басқа тауыры бар екен. Қазбілім ұлттық мектебінде оқушыларға кездесуге барып, кітапты сары кітаптар жайында айттым дейді Мәулен Пақыр. Бірінші байық, денсаулық, денсаулығым демдеп жатырмын дейді қаршыға. Жақсы. Ақтаудағы кітап акциясын ұйымдастырып жатқан Жазира қарнайық дейді. Жазира нақты шыққанда жеңіске жеткен жоқ қой әлі. Сіздер, менің білуімше, сіздер бір ай болды ғой деймін сол ақшаларыңыз жинай алмайтқандарыңызға. Лаура Пақырбасында Күләйша 30 сабақты жаттап отырмыз дейді. Ханзада айтады, бүгін эфир маған арнаңыздар дейді. Мен постоянно эфирге кірем дағыны мұхлистарға сәлем беріп жүрмін дейді. Адайски сәлем салам дейді бәріне. Жарайды, онда Ханзада қарнаса, Ханзаға да қарнайық. Бағана мен ердегі Гүлжанар деген модерн дәрушке бүгінгі эфирді саған арнайым деп күндіз уәде беріп қойып едім. Сол Гүлжанат айтады. Мектебімізге әлкей Марғұланның қызы Дәнел апа мен Қаныш атамыздың ағайыны Зейіннің шөбересі Әділ Мәуленұлы келді дейді. Сол кісілермен кездесу ұйымдастырып дейді оқушылардың бәрінің кеудесіне даналықтың дәнін ектім дейді. Сондықтан бүгін бірінші кезекте Гүлжанат дәрушке арналады. То есть Гүлжанат апай десеңіз деді болады. Бастайықшы дейді. Бастайық десек сәл адам азы батыр. Мүсілманың әпшесі бір. 5 минут күтейікші. Гүлжанат ағай дейді. Түсінбедім. Гүлжанат апай ма, Гүлжанат ағай ма? Әлі Гүлжанат па сен атың? Әлі, тірлікті істегеннен кейін Гүлжанат апай құсап істеу керек. Опырып, жапырып, қиратып, пашақ-пашағын шығарып. Екі минуттан кейін бастаймыз.
Сосын Түркістанда Мадина деген апай бар. Өзінің үйінен қисса үйірмесін ашып алған. Ана ойнапсыңдар сендер Гүлжанатпен. 7-9 кластың балдарына дейді, қанша атамыздың өмірін жатқа айтқызын дейді. Болды. Біз үшін бүгін авторитет Гүлжанат, кәсіпке шақ қояйын. Сондықтан Түркістанда тұратындарыңыз болса, Мадина апайдың үйіндегі үйірмеге балдарыңыз беріп оқысаңыздар болады. Польшадағы поляк мұхлистерім айтады. Ей, біздің де еңбегіміз бар ғой дейді. Сенің ана қара орыстарың қазақша үйрене алмай сепаратистерге дух беріп тұрған кезде біз Польшада жүріп қазақ тілін үйреніп, сиярды тыңдап жатырмыз Польшадан жалғанып. Бізге бір эфир арнасай дейді. Бұл поляктың атын айтайын сендерге серт дейді. Фамилиясында қазақшылап апты. Шамшетов деп. Марина апай Түркістанда. Түркістанда бір үйінен үйірме ашып апты. Жап жақсы оқытады екен. Польшадан кім екен дей, поляктарда бір жүрген. Не, эфир басталғанда келсем. Иә. Мен қазір кітап оқығанда келесің сен. Бар. Абзал деген нағыз джентльмен жігіт отыр екен, эфирді арнауға бола деген соғызын. Сол жігіттің құрметіне. Уведомление келіп тұрса да дейді, қыз келіншектер бірінші кіріп алсын деп, әдейі кірмей отырам дейді. Ах, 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 мұрын, не деген мәрттік, не деген жомарттық, не деген сұлтандық, не деген азаматтық, не деген кеңдік мұ. Абзалау, мұна, жынды оқ кететін әңгіме ғой, мұна. Лаура Пахырда бір тірлік бітіріпті. Бір орамалды жерде жатқан жерінен жоғарға алып қойыпты. Миғраждан келгенде. Әне. Неге көрермендеріңіз азай бара жатыр дейді. Ауыз шыр кетіп қалды көбісі. Кенжетайды сағындық қойып. Кенжетай шешесімен қаңғып қыдырып кетті ол. Алмас пақыр айтады, тұсқандарыма дейді, түнгі сағат 12-ке дейін сияр шарып айтып бердім дейді. Гүлдер сәлем. Дарияға дәруш ұялғаннан кіреді екен. Еш алаңдамай ақ қойындар. Кеттік оқи береміз. Біз аудитория жинаумен айналыспаймыз. Күшеніп, зорланып, ойбай жа, бүкіл Қазақстандық анти қалыңдар деген сияқты. Бізге жүрегі таза, ниеті түзу,
bir modern дәруш ықласпен тыңдап отырса былай жетеді. Тіпті ешкім жоқ болса біз бір өзіміз отырып оқи береміз. А, бисмилла, кеттік мынау. Байғыз. Бисмилла бастайық деп отыр. Сонымен кеттік онда. Содан пайғамбардың дейді көркем мінез құлқына бұл яһудидің өзі қайран қалып іштей сүйсініп тұрушы еді дейді. Қарсыласы іштей бүгіліп тұрса да қанға сіңген күбірлік пен қыңырлық оңайшылықпен елітпеді. Бұл жолда ақылына емес нәпсіне жеңдіріп Мұса Тұр тауында Тәңірімен тілдескен, оған да кітап түскен, Перғауынның сиқырын сындырып өзін теңізге тұншықтырған, мұғжизамен Қызыл теңізді жарған Мұхаммедті Мұсамен шендестіру ақылға сыймас деді. Қара сөзден түйін түйген қабілді Мұса Кәлимолла Құранда ат аталған ұлық пайғамбарлардың біреуі. Оның бірде бір кереметіне күмән қылмаймыз. Оның перғауынды теңізге қарқылуы расында да теңдесі жоқ ерлік. Дегенмен бауырым сенің назарыңнан тыс қалған құдайдың сырлары жетеді. Мен айтайын, сен тыңда. Мұса Кәлимолла өзін құдай санаған тәкаппар перғауынды теңізге қарқылып көзін жойды. Ал Мұхаммед кез келген пендені мен құдаймын дегізетін тәкаппарлық дертінен айықтырды. Ол өзі осындай ұлық пайғамбар бола тұрса да бізге Алладан өзге тәңір жоқ. Мұхаммед оның елшісі және құлы деп үйретіп келді. Сондықтан оның үмбетінен перғауын шықпайды. Мұсаның асасы перғауынның сарайындағы сиқыр атаулының түбірімен талқандады. Ал Мұхаммедтің Құраны жер бетіндегі сиқыр біткенді сындырды. Мұса Алламен тілдескенде екеуінің арасын 70 мың перде бөліп тұрды. Мұхаммед Алламен садақтың екі басындай қашықтықта дидарласып тілдесті. Енді 70 мың пердемен сөйлесті деп отыр ғой. Мұна Мұса Кәлимолла шынымен де Алла Тағаламен сөйлесетін болған ғой, тұртауына барып сол жақтан уахи алады. Содан бір күні көңілі өсті дейді. Құдайдың мендей де сүйген құлы бар ма, құдаймен осылай тікелей сөйлесіп уахи алам деп. Содан Алла Тағала айтты дейді оған, мырс ет. Ей Мұса деп айтты дейді, сен көңілің өспесін. Сен сонда мына қазір екеуміз сөйлесіп тұрғанда менімен тікелей сөйлесіп тұрмын деп ойлайсың ба сен деп айтты. Я Алла, мен солай ойлаймын деп айтты. Бұл болмайтын әңгіме деп айтты. Дәл осы екеуміз сөйлесіп тұрғанда екеуміздің арамызда 70 мың перде бөліп жатыр. Яғни ортада 70 мың медиатор бар дейді. Содан Мұса ұялып қалды дейді өзі, жаңағы көңілі өсіп. Сіздер де мысалға сиярды тыңдап алғаннан кейін пайғамбардың үмбеті былай болады, солай болады деп әртүрлі жаңағыдай сіздерге бір мотивация беретін әңгімені біз мына жерден оқыған кезде сіздерде қомпаң-қомпаң етіп жаңағы құдайды мендей де сүйген құлы бар ма, бүгін пәлен қылдым, түген қылдым, ананы бітірдім, мынаны бітірдім деп жаңағы ісікке болып қаласыздар ғой біраз уақыт. Сол сияқты Мұсаның да көңіліне бір сондай бір асқақ сезім кірген екен де бір сәт. Соған енді тұрып Мұса айтты дейді, я Алла, саған менен де жақын келетін құлдарың бар ма деп. Әлбетте бар деп айтты. Кімдер олар деп. Мына сенмен салыстырғанда мына ақырда шығатын Мұхаммедтің үмбеті сенен әлде қайда маған жақын болады деп айтты. Соны айтты дейді, қалай болсын да мен пайғамбармын, ол 2023 жылы жаңа инстаграмда отыратын сияр тыңдап Мұхаммедтің жағы қазақ мұсылман үмбеті Құран шейін эфир тыңдайды. Олар жайған әшейін бір адам Орта Азияда өмір сүріп жатқан. Қалай олар менен жақын болады пайғамбардан? Тоқта деп айтты. Бұл менің сүйікті Мұхаммедімнің үмбетіне
Рамазан айында 30 күн аштық ұстап, ауыз бекітіп, ораза ұстау парыз болып бекейді. Сол кезде олар қанша күн ыстық болса да, қанша қарбалас болса да, 1 миллион шаруалар болса да, олар саналы түрде Рамазан айында маған құрмет көрсетіп, өздерінің рухани дәрежелерін өсіру үшін, маған ынтық болғаны үшін олар ораза ұстайды деп айтты. Ол ораза ұстаған істеген емес деп айтты. Сондай күннің ыстығында олар ораза ұстайды дейді. Кешке ауыз ашарға жиналғанда Мұхаммедтің үмбетінің дастарханында деп айтты. 1 миллион түрлі асауқат, неше түрлі сусын тізіліп, Йеменнің ағашынан жасалған тақтайларын майысып кетеді деп айтты. Қазір күніге ауыз ашарға барғанда ана Құдай самасын дастарханда тұрған салаттар мен тағамдардың түрін сен санай алмайсың, көп қой, қазақтар шамадан тыс көп жаяды ғой дастарханды. Сусының неше түрі, Құдай самасын ана Маңғыстау жаққа барып, егер ол жақтың адайларын шұбатын ішетін болсаң, тіліңді қоса жұтып қоясың. Сондай шөлдеп қарындары ашып зорға шыдап отырса да, мынау Атырау Орал жаққа барып ауыз ашатын болсаң барма, жаздың күні баяғы Құдай самасын мен ана шілденің оразасында сол Оралға түсіп алып, Құдай самасын анау сағат 11-де адам ауыз ашамайды ғой, күн батпайды ғой, ана жерге барып тұрып алады ғой, өліп қала жаздап өлдім, болдым, үзілдім деген кезде барып азан шақырады ғой ана жерде. Сол кезде деп айтты дейді, маған деген құрмет сезімдерінен солар күн батқанша, азан шақырғанша дастархандағы 1 миллион тағам мен сусынға қарап отырып ауыздарын ашпай күтеді деп айтты. Жанша үзіліп таңдайлары кеуіп тілдерін жұтып қоя жаздап, құлап қала жаздап, талып қала жаздап, әні күн батады, мені күн батады, қазір ұзын шақырады деп сағаттарына қарап отырған кезінде мен фазылыммен оларға сондай жақындаймын, маған ең жақын келетін солар деп айтты. Мына сен екеуміздің арамызда ол қайда? Сондықтан дәл мына отырған сіздер ауыз ашуға бір 5-10 минут қалған кезде Аллаға Мұса пайғамбардан да артық дистанцияда жақындайсыздар. Ұлық Алла Мұсаның бір қолын қолтығына салғанда алақанын шырақ етіп жағатын дейді. Бірақ оның сәуле шашқан қолынан қауымға келіп кеткен пайда болмады. Яғни Синай даласында келе жатқан кезінде Алланың фазылымен көрсетіп уахи түсіп кетпей ме? Мен сенің Раббың Алламын, мен сені пайғамбар қылып таңдаймын, бар ана перғауынмен барып сөйлес деп. Мен пайғамбар екенімді қайдан білемін дейді ғой. Еш саспа, екі түрлі мұғжиза беремін дейді. Біреуі ағаш лақтыр дейді, асасын лақтырады, ол жыланға айдақыр қайындады. Бұл бір дейді. Екінші қолымды қолтығыңа сал дейді, салады. Ал дейді, алады. Қараса қолы лампочка сияқты жанып тұр, светильник болып. Енді қайтадан сал дейді, салады. Қалады, қолы өшеді. Соны айтып отыр. Мұсаға сондай мұғжиза берді ғой енді дейді Алла тағала. Қолы жанды ғой дейді, шам сияқты. Бірақ не енді дейді, ол өзі үшін ғана пайда дейді, өзінің пайғамбар екенін біліп жүр дейді, Алладан жандай бір нышан, яғни сенімді жүр пайғамбар екеніңе, тәптішке түспе деген ол. Бірақ оның сәуле шашқан қолынан қауымына келіп кеткен пайда болмады. Ал пайғамбардың Құраны момындардың жүрегінде ілім болып жанып тұрады. Оның нұры кез келген талапты ердің көңілінде тез тұтанып кете береді. Мұса тек Бәні Исраилға пайғамбар болды. Ал Мұхаммед бүкіл әлемге пайғамбар болды. Оған дәлел өз сөздерің. Тәуратта Тәңірдің таңдауы бізге түсті. Мұса біздің қауымды құлдықтан құтқарып ертіп жүрді деп өздерің айтасыңдар.
Kaşan sendir biz siyahtı paygambarlık nıgmetli ortak deyip sanadınlar. Al bizim mübarak Kur'an'ın şırağın əlem halkına arnat de. Karslası osu gözde tilin istedi. Sebebi ol önemi bizden Musa, biz Kuday'dan tandaulu halkımız, baska jırttan paygambar şıkmağın deyip kop aytatın. Öz sözü özüne jawap oldu. Buna bir şara Yahudi'de buna kakpanga öte ademi tüsürdü. Anao, ahmaqtar oturup alıp, en bir yerde sizler nana nersege mən beriñizler. Buna Kur'an'da bul Musa'nın kavmin sögödü ğoy endi Yahudilerde. Sendir bastarın istiyme ana. Menin jalpı adamzatqa tüsürgen, jalpı adamzatı kundılıktarımnın bärin ulttık dinge aylandırıp, öz arala üylenip, mınanı şiktip tıstağandarın nedir? Sonun kesirinden bizim zamanda da adamlar oybay, jağı, Musa Evrey'in paygambar eken, Muhammed paygambar, Arap'ın paygambar eken dep, sonday karanlıkka ornatın, Karabayır ulçuluktuğun kesirinden sonday bälege şaldıgatın adamlar bolar. Endi bir yerde mesele opaña şeşüge bolar. Musa özünün kavmına söyleyip tur. Onu söyleyip tüsüp atır mısalı. Kısını nakak öltürüşü bolma. Sotta jalğan kuvalik berüşü bolma. Özüne adamların arasından bir ikon jasap alma. Yani ne sotvori sebe kumира. Біреудің қорасындағы малына көзің тікпе, өзіңнің адал жарыңа опасыздық қылма, біреудің әйеліне көзіңді сақпа, деп Мұсаға оны сөйтісіп отыр. Мұса оны өзінің қауымына сөйлеп жатыр. Мәселе қай қауымға сөйлеп тұр, ода емес. Мәселе Мұса не сөйлеп тұр. Оның аузынан шыққан сөз жалпы адамзатқа ортақ, құнды, Моральдык императив болды ма? Болды, бітті. Ол бүкіл адам баласын сөйлеп тұр деп есептеледі. Біздің пайғамбарда Құранда сөйлеп тұр ма? Я айюэлладина ла ясахар қаумин мин қаумин деп айтты ма? Бір топ бір топқа мазақ қылмасын, бір топ үстемдік қылмасын. Аса айякуну хайрым мину, мүмкін олар сендерден артық шығар. Уәлә ниса мен ниса әйелдер де бір әйелдердің бір тобы екінші бір әйелдерді издевация етпесін. Біз артықпыз андай мындай деп далбасаламасын. Аса айякунна хайрым минхун. Мүмкін ол әйелдер сендерден артық шығар. Уәлә таламизу анфусакум. Өздеріңді өздерің масқаралап, өздеріңнің өздерің айыптарыңды ашып, бір-бірлеріңнің масқараларын шашып, интернетте атысып отырмаңдар. Ол үйткен, ол бүйткен деп дейді. Вәлә тәлмизу анфусакум бір-бірлеріңді масқараңдар, вәлә тәнабазу бил алқаб, яғни бір-бірлеріңді лақабатпен атамаңдар. Яғни иманға келгеннен кейін, сен есі дұрыс адам болғаннан кейін, бисул исмул фусуқу бағдал иман, яғни иманға келгеннен кейін бір-біріңді лақабатпен атау, кличкамен атау, жаңдай бір жағымсыз есімдерді іліп қою, ол болмайды. وَمَنْ لَمْ يَتُوبْ بَعْدَ الْإِمَانِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ Яғни сен иманға келгеннен кейін де өстіп біреулерді өзіңнен кем санап, біреулерді мазақтап, біреулерді жанды лақабатпен атап, сөйтіп секіре бастасаң, саған айтады, "Эй, сен فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ сен залымдардан болдың" деп. Бұлай қарап отырсаң, пайғамбар өзінің үмбетіне сөйлеп тұрған жерде осылай. Бір топ бір топқа үстемдік қылмасын, әйелдердің бір топы бір әйелдерді мазақ қылмасын, өздерінің арттарында ашып масқара қылмаңдар, уәлә тәжассасу бірінің ізіңді бірің аңдымаңдар деп айтып отыр. Пайғамбар оны араб қауымына айтып тұр ма, құрайштарға айтып тұр ма, Мединада ансарларға айтып тұр ма, ол мәселе емес. Мәселе не айтып отыр? Аузынан шыққан сөз жалпы адамзатқа ортақ моральдық принциптерді енгізді ма? Болды, бітті. Сенің де мойныңа
Parız olup eline verildi. Avtomat türlü. Sebebi adam zattın. Bəərin tübün qualap barsan, bir nüktüge barıp türlü. Solay. Sondan her adamdı özünün azan çakırıp koygan körken yesin men ataysın en yerden. Şimdi erkeletip atayım desen atay veresin. Bırak özünün tümün sonu maksatında at koyuğu bulmaydı. Ya erkeletip atay ver. Sonday da tüsken ba deyip Kur'an ayetleri bari okulup atkan zattın bari. Sonra bu kahpanga tüstü. Obşim. Jalpı adam zatka tüsken kunluktardı yani. Obşi çelavetski ценностьтердин бәрін. Bular өз егеленіп отыр енді ақмақтар. Мұса біздің пайғамбар деп. Соң енді Ғабділда енді өзінің сөзін өзін ұстады да, ананы мат қойды. Тынды шаруасы. Ғабділда тау басынан ақтарылып аққан өзен сондай арындап кете берді. Мұса Алланы көруге өз сұранып барды, бірақ сол күйі көре алмады. Өзі ұятқа қалды. Al Muhammed'te Rabbisi özüne konakka çakırıp didarın görsetti. Musa turtağına varganda Kuday oğan ayak kiyimiñdi şeş, kiyeli jerdi bayqap bas dep buyurdu. Al Miğrajğa Muhammed çıkkan kezde arşı ağlanın özü senin tabanıñdı sağındık, ayağıñdı şeşpe dep jalındı. Musa'ğa Allah küş beru üşin 30 gün oñaşa baptadı. Bıraq 30 gün kemdik kıldı, 10 gün jäne qosıp 40 günge toldurdu. Al Muhammed'ke kün sayın sahar uakında ruhani küş verip derecesini toxtausız ösüre verdi. Musa ıntızar makamında 40 gün uyktamay oraza ustap tek durup münajat kılsa da Allah'ın didarını kör almadı. Al Muhammed tösegimde jatkanda Cevreil onu prakpen miğrajga alıp ketti. Musa turu tağında Allah sifatının bir uşkunun körüp esinen tanıp kuladı. Al Muhammed Allah'men suhbat kıldı. Nendey uluq dereceli orınğa barsa da esinen tanbadı. Hey, tawbağan sözün qara. Musa esinen tanıp qaldı deydi. Bizim paygambar bul ketken joq deydi. Kur'an'da Musa'ğa lan tarani. Sen meni körüge azır emessin degen. Al Muhammedke alam tara illa rabbik. Rabbına nazar salgın keleme dep. Kerek desen, ey Muhammed, Allah'ın didarın körgüsü keletin toptan ajrama dep jol körsetti. Yani vasbir nafsaka ma'alladina yad'una rabbahum bil adati wal ashi yuriduna wajhu wa la ta'du aynaka turidu zinata al hayati dunya deb ayat sürtdi. Muhammedning öz turmaq ümmetti jürek gözünü açıp Allah'ın jamalın körüp. Musa 40 günün aşa ketkende sonca yıl tarbiye kılgan eli buzawğa tabınıp imandarını satıp ketti deydi. Al Muhammedti Ümbeti ol jok bolsa da Allah'ın birliğinden jañılmay. Mine sizler otursuzlar. Paygambardın ümbeti. 1400 yıl öttü. Eştengege tabınbay, eştengege şoğınbay. Allah'ın birliğine eşkanday ziyan zahmet keltirmey. Mine jerde kalima tawhid aytıp siyatında otursuzlar. Al Musa'nın kavmi ne istedi? Son çamajlı yertip, mojiza görsetip, teğinizde jarıp, töbeden tamak jaudırıp, Kuday samasın, kaydağı jok mojizanın bärin görsetip, ana pakırlarda tərbiyelep et. Men bir 40 gün bar ruhani ösüp keleyin dep ketip, kaytıp kese, bär altındarın bärin yertip, buqanın müsinin jasap alıp, ana sorular sonra mağayında tabınıma diregen äli. Так что, sizlerin dereceleriniz, olarına salıstırganda, Кетті ошын жоғарға. Мұсаның жұртына көктен ас ауқат жауды. Ол бір күндік тамақ еді. Ал Мұхаммедтің үмбетіне рухани ілімнің сарқылмас бұлағы ашылды.
Және ол ілім көңілі таза үмбетінің жүрегінен бұлақша ағып әлемге тарала береді. Отыру біздің де қазір міне осы жердегі қаншама модерн дәруіштер қолдарына мына ілімді қолға түсірді, қиссаларды, басқасы бәрі Құраннан қайнап шыққан, бәрі Алтын Орда дәуірінде осы Орта Азия даласында өмір сүрген мұсылман ғұламалардың жазған еңбектерін шеттерінен қолға түсіріп жатыр мысалға. Түсіргендей балдардың жүрегіне оны қондырып жатыр. Көрдің? Сонда біздің 21-ші ғасырда бір ғана мектептің мұғалімдері Мұсаның қауымына үйрете алмай кеткен нәрсесін мектепте опаңай сатырлап істеп жатыр ана. Так. Қарсыластың аузына құм құйылды. Ғабділдің айтқан ақиқаттары оның жүрегіндегі қыңырлық дертін емдеп кетті. Қарсыласуға дәрмен қалмады. Дінді сатпау керек деген жалған намысқа жабысып зор отырған. Ғаппас бір қызып алса тоқтауы қиын, ақтабандай сорғалатып кете берді. Айтпасаң да біліп отырмын, Дәуіт пен Сүлейменнің кереметін көлденең тартқың келіп тұр ғой сенің енді. Бірден айтайын, олардың екеуі де Құдайдың сүйікті пайғамбарлары. Жомарт Алла оларды мұғжизадан кенде қылмаған. Дегенмен ол екеуі де Мұхаммедке үмбет болсам деп армандап кетті. Себебі Дәуітке жер бетіндегі халифалық дәрежесі берілді. Ал Алла Мұхаммедті өзіне халифа етіп ұлықтады. Дәуіт темірді қамыр сияқты илейтін. Мұхаммед тастан да қатты жүректерді жылы лебізімен былқылдатып илеп жіберетін. Сенбесең өзің қара, қазірдің өзінде осы қалада темірді қамырша илейтін ұсталар толып жатыр. Жүрегі қатайған залымның жүрегін жұмсарта алатын бір ғұламаң бар ма сенің деді. Қарсыласы басын шайқауға ғана әлі жетті. Мұхаммед бұрындары адамдарды малша бауыздап кете беретін талай жауызды уағыз айтып, бір күнде момын қылып шығаратын. Олар содан соң шыбын өтіруге қорқатын дейді. Мына айтып отқан әңгіменің мазмұны сондай қою, шынымен де мына адам жындығып жүреді. Сол пайғамбардың бойынан болмысы арқылы ақтарылып төгілген мына қатайған жүректерді жұмсарып жіберетін ілімнің қуаты бар ма? Әлі күнге дейін сол келе жатыр. Яғни гәп адамда. Сен өзіңе ақпараттық шабуыл жасалған кезінде алақ жұлақ етіп, әркімді бір тыңдап, көрінген коучтың етегіне жармаса бермей, психикасы ауытқып, лағып, далақтап, не осы соң сандырақтап кеткен адамдардың лекциясын тыңдамай, менің дінім ислам, кітабым Құран, пайғамбарым Мұхаммед алейхиссалам болды. Осы ислам өркениетінің сәулесінің астында өсіп өнем деп, пайғамбардан бері қарай келе жатқан осы ілімнің толқынына түсетін болсаң, сосын оразаның кезінде ауыз бекітіп, ал мен енді осы бір ай қатайған жүрегімді жұмсартамын, осы пайғамбардың өмірін тыңдаймын, оның ғибратты әңгімелерін жүрегіме сіңірем дейтін болсаң, осы 30 күннің ішінде сен әбден қатайған, кірлеген, тотпасқан, әбден бос сөз, бос әңгімемен баттасып кеткен көңіліңдегі кірдің бәрін фыррр тазалып, жүрегіңді қамырдай қылып, мынандай қылып береді. Арасында пайғамбарымыздың жұбайы дүниеден өтетін сәттерін оқыған кезде еңіреп жылайсың ба? Сол ана қатайып кеткен жүрегің қамыр сияқты жұмсарды деп соны айтады. Ал енді бұл толқынға түскің келмесе, онда өз обалың өзі не істейміз енді? Ла икраха фиддин, дінде зорлық жоқ, онда басың ауған жаққа кете бер. Не істейміз енді? Так что, на Ғабділда өте тамаша түсіндіріп жатыр да мына жерін.
Ғабділда мұнымен тоқтамады. Дәуд қаруын өз соққан қас баты. Оның айбарлы дауысынан 60 шақырым жердегі жауының жүрегі тіксінетін. Мұхамбеттің өзін айтпағанда Біләл сахабасының шақырған азаны миғыражда естілген. Оның дауысынан сайтандар тітірген етін. Ұлы ғалы Дәудке забур жырларын деп. Бірақ Дәудтің жырларын өздерінен басқа қазір ешкім айтпайды. Ал пайғамбардың қалдырған ілімі барлық ұлт пен ұлысқа жұғысты болады. Қияметке дейін кемелдене береді. Дәудтің ұлы Сүлейменге жындар мойынсын. Ал Мұхамбетке пештілер бас иді. Сүлеймен желге мініп әлемді аралайтын. Пайғамбар пыраққа мініп аршыны шығарлап шықты. Сүлеймен бір күнде бір айлық жол жүрсе, Мұхамбет қас қағымда жеті қат көкті жарып өтті. Сүлеймен жүзігін бұраса жер бетіндегі тіршілік түгел бағынатын. Пайғамбар Құран оқығанда 18 мың ғалам тырп етпей тыңдайды. Сүлейменнің дауысын естігенде жындар қорқатын. Ал пайғамбардың үмбеті аятын күрсін оқығанда жын шайтанның бәрі қалсылдайды деді. Әхлі кітап айтарға сөз таппай басы салбырап отырып қалды. Үнсіздікті бір христиан бұзды. Ол ғабділдәрің іліміне қайран қалды. Мұхамбетті дәл бұлай ұлықтаған бір мұсылманды көрген емес еді. Әрі аты аталған пайғамбарлар оғанда ортақ еді. Ол қыңырланбай таза білсем деген ниетпен: «Я, ғабділдә, біздің ғайса пайғамбар туралы не айтасың? Оның да дәрежесі ұлық қой. Оның анасының жатырына пештілер қондырып кеткен. Оны естуімше сендер де солай деп танисыңдар. Дұрыс па?» деді. Ғабділдә сонда сөйледі, сөйлегенде бүй деді: «Бауырым, ғайса да ұлық пайғамбар. Құранда оның анасының аты бар. Пәктен туған заты бар. Артында қалған хаты бар. Бірақ ғайса 4-ші қатта қалып қойды». Мына мұсылман әлемінде суфилер көп айтатын бір қызық әңгіме бар. Мынау пақырлықта үлгі болған ғайса пайғамбар деп айтады ғой жаңағындай. Ешқандай байлығы болған жоқ, бір тек үстіне шапанын киіп алып, астында есегі бар еді. Сонымен жүре берді деп. Белінде бір су ішетін бір кружкасы бар еді, соны байлап жүретін еді. Бір күні бір жерге су ішейін деп жатса, бір өзінен де кедей біреуге қолымен көсіп ішіп жатыр екен. Ойбай, мынамен салыстырғанда мен әжептәуір бай екенмін ғой, мына су ішетін ыдысым бар деп оны да соған сыйлап жіберді дейді ғой. Сол ғайса пайғамбар дүниядан өткеннен кейін көпке қарай көтерілмей ма дейді. Сол 4-ші хаққа келген кезде тұрды да қалды дейді. Соған ары қарай көтерілмейді дейді. Жердің қаралығы дүнияға қарай тартып тұр дейді, ары қарап ұшырмай. Соған ғайса пайғамбар таң қалып сұрады дейді: «Я Алла, нағып мен бұдан ары кете алмай тұрмын, нағып түмінді бірдеңе тартып тұр, не де что-то не то» дейді ғой. Сонда Тәңірі тағала айтты дейді: «Ей ғайса, бұл сені 4-ші қаттан ары жібермей табарыңнан мына дүнияға қарай тартып тұрған ауыр зат, анау шапаныңның мына жағасында шапаным жыртылған кезде тігіп алармын деп бір тығып қойған бір кішкентай инең бар еді, сол дүниенің заты сол. Көрдің ба?» деп айтты дейді. Сол дүнияда титтай иненің өзі мына о дүниеге өткен кезде салмағы оның тонна болып кетеді. Сол бәлені бекер алып келдім, соны тастап кете салуым керек еді деп айтты дейді. Сондықтан да ана дүниеде сұрауы өте қатты болмасын деп мұсылмандар өлген адам жерлеген кезде кебінді даже бір сабақ ине жіпте араластырмайтын, себебі сол. Сіздер енді көрдіңіздер ма, көрмедіңіздер ме, мен оны білмеймін, бірақ оны сүйекке түскен адамдар біледі. Мына адамды жерлейтін кезде кебін пішеді ғой, сонда өзінің матасынан өзінің жібін өзінен шығарады. Яғни сіздер ойлап қалмаңыздар, кебінді пішкен кезінде ана көйлегін, іш көйлегін үш қабат қып пішкен кезінде қолына ине жіп алып жіппен тігіп отырады екен деп. Ине мүлдем араласпайды. Мындай тес қып пышақпен қайшымен тесетін тағыны шетінен мынандай тесма сияқты ленталарын алып, сол лентаменен өзін өзі қайтып көйлек тоқып шығады. Яғни ана жаққа кеткен кезінде мына жақтан бір сабақ жіп кетіп қалатын болса,
фух болмыз екінші форматқа ауысқан кезінде ана бір сабақ жібін тонна тонна жүк болып сені езіп тұрады ана жақтан. Ал енді сізде танисыздар ма танымайсыздар ма Қазақстанды 30 жыл армансыз билеген ана ұялмақ ұятсыз бар емес па көз ойнақ шығып тұратын. Сіз бен бізге тиесілі 200 миллиард доллар ақшаны алып барып офшорға тығып қойып бермей отыр ғой енді. Бермеген күйі өліп те кететін шығар деп ойлаймын. Біз білмейміз енді. Ол 200 миллиард доллардың салмағы оны ертең езген кезде не болатын. Ма пайғамбардың өзін бір инесі үшін 4-ші қабаттан жібермей тұр. Шайын десе үше алмайды жерге тартып тұр ана иненің салмағы басып кетті уже. Жарайды енді. Бірақ Ғайса пайғамбар 4-ші қатта қалып қойды. Мұхаммед пайғамбар Миғраж сапарында онымен кездесіп тілдескен. Сосын ғаршыдан әрі асып тылсымға сіңіп алыстаған. Ғайса өлген адам тірілтетін. Бірақ одан дін не пайда болмады. Себебі тірі тәннің ішінде рухани өліп қалған ет жүрегіне рухани нәр бере алмады. Ал Мұхаммед өлген өлікті емес, тірі адамның өлген жүрегін тірілтті. Мұны естідіңіздер ма, естімедіңіздер ма, мен білмеймін. Ғайса пайғамбарға мұжиза бермей ма енді? Өзіңнің пайғамбарлығыңды сен дәлелдеп тұруың керексің басқалардан деп, артық екеніңді. Алапестерді жазды, бұқырды түзеді, ақсақтарды түзеді. Сосын ең соңында енді шынымен пайғамбар болсаң өліп тірілт аласың ба дейді ғой. Жарайды деп содан біреу-бір өлген қызын алып келіп, бісмилла деп ол да тұрып кетпей ма? Соны елдің бәрі ойбай мына сұмдық екен деп енді еретіндер ереді, сиқыршы деп қасарсатындар қасарса дейді, екке жарылады ғой қоғам әлдетте. Сонда бір сахаба сұрайды ғой. Я Расулалла деп Ғайсаға айтып жатыр. Енді өлікті де тірілтесіз енді, бұдан артық қандай мұғжиза болуы мүмкін? Сіздің қолыңыздан келмейтін нәрсе бар ма дегенде бар дейді ғой. Қандай деген кезде биологиялық тұрғыда өліп қалған адамды тірілте аламын дейді Құдайдың құдіретімен. Бірақ тірі отырған адамның өліп қалған жүрегін тірілте алмаймын дейді. Оған сөзім өтпейді. Надан, надан күйінде кетті енді. Ал мына жерде не үшін енді Мұхаммедтің ілімі одан артық болды деген кезде сіз бен біздің заманымызда міне жүректер шынымен де өліп қалады. Яғни селт етпейді. Мына бес сезім мүшесімен ғана қабылдайтын болып қалады айналада болып отырған оқиғаны. Ал адамның болмысының мына объективті әлемдегі болып жатқан құбылыстарды қабылдайтын мың миллион түрі бар және өзінің ішіндегі де болып жатқан оқиғаларды өзінің бар екенін білдіретін мың миллион каналдары бар. Қисапсыз кете береді. Соны адамдардың жүрегі өлген кезінде бітті, соның бәрі бітеледі. Соны айтып жатыр. Яғни сен пайғамбардың айтқан сөздеріне ұйып, соның жайлап, ана шарттарына көнетін болсаң, өліп қалған жүректер тіріледі дейді. Сондықтан да біз пақыр зікірге отырған кезде ху, ху, хай, ху, ху, хай деп жүрекке үрлейтін себебі сол. Алла ху, Алла хай деп. Яғни ху Алла, ол Алла, құдіреті күшті Алла әлемнің әуелердің әуелі, бастаулардың бастауы, мәңгі барлық, өзіңнің барлық тіршілікке жан бітіріп, тіршілікті қайнатып отырған хай деген сипатыңмен менің өлген жүрегіме де хайдың сәулесін салып, менің жүрегімді тірілтіп, мына айналада болып жатқан оқиғаларды бес сезім мүшесімен қабылдағаннан артық бөлеп, жүрегіммен де қабылдай алатын бір есі дұрыс адамға айналайын деп айтатын себебі сол. Ғайса кереметінен судың бетінде батпай жүрді. Ал Мұхаммед рухтың күшімен көкте қалықтады. Хақ тағала Ғайсаға ғажайып дастархан түсірді. Ол бір балықпен мың міскінді тойдырды. Ал Мұхаммедке рахмет дастархан нәсіп етті.
Onun berekesi ve melekesi mängilik tausılmaydı. Rahmet dastarhan kıyametke deyin ruhani elimde talap etken barlık ümbetine jayılıp tırat. Ol dastarhandan dem tatkan ümbeti köngülündegi mın bir dertke şifa tabat dedi. Mine endi bunu haq sıfrası jayıldı, odan ülesi alındar dep. Bunu bizim Türkistan'da dünyadan ötken Hazret Sultan Koca Ahmet Yassavi babamız ayt jürgen sol. Yani haq sıfrası jayıldı degen kezinde ruhani әңгіме айтатын дәруіштер, рухани мастерлер жиналды. Ей, жүрегі қарайып, жүрегі қатайып кеткен міскін бер кел біздің мына сұхбатқа қатыс. Бізбен бірге бір 2 сағат отырып мына мәжілісте сен отырсаң, сенің жүрегіңдегі іштарлық, көре алмастық, жан депрессия, өмірден түңілу, үмітті үзілу, рахметтен кесілу деген сияқты зат ауру сырқауын бәрін айығып біздің мәжілістен, біздің хақ дастарханнан әңгіме тыңдап рухани тамақ жеп шыққан кезінде анаңнан жаңа туған сәбидей болып шығасың дейді. Мына біздің де оразаның бірінші күннен бастап ойбайлап даусымыз қарлықса да барлығып оқып атқан мына кітаптағы ілімнің бәрі осы пайғамбардан бізге мирас ретінде қалып кеткен рахмет дастарханы. Sizler de olsun işte birinci günden bastap üzbey tıngdap kele jatkandar özleri sezet. Künnen günge, künnen günge katayğan jürektöri jumsarıp ana jükelerine jabıspağan mıñ milyon tuman bolıp ketken sana sezimin jan jaqqa bölçektep tıstağan ruhani virustardın bäri osı paygambardın kudretti sözlerimen bizge mirasqa qalğan hikmetti äñgimelermen сон миындағы вирустарды ана онкологиямен ауырған адамдарды ана химиямен емдеп радиациямен атама тура солай біздің момындардың көңілінде жүрегінде пайда болған рухани вирустарды атап сол пайғамбарымыздың айтқан сөздеріміз қайталап қазақшалап ақтарған кезде қайтадан бұрынғы халқымызға келіп аламыз дейді. Сондықтан енді өздеріңіз басқа жұппен салыстырып көрсеңіздер болады. Мына оразаға, мынандай сиярға, қиссаға күліп қарайтын адамдар сол бұрынғы оразаға дейінгі қатайып кеткен кібір кесір қалпында қалып қойды. Ал сен 20 күннің ішінде мына хикметті тыңдап, сана сезіміңнің бәрі өсіп басқа адамға айналып кеттің. Оны қайдан білесің десейші. Оны мен өзіме қарап білемін. Оразаның бірінші күні салдыр салақ болып, алқам-салқам ашылып-шашылып, жалқаулық жеңіп, қалай болса солай тамақ жеп, асқазанның размері кеңіп, еріншек боп сорға жеткенбіз. Сиярды оқып атырмыз, күннен күнге күшейіп бара жатырмыз. Соң қарап білесің оны. Асанберді көкемнің қызы Айнұр, рас па өтірік па айтып қойыңыз мына жерде. Иә, болмаса ей жоғы бәлесте жоқ, мен сол баяғы Айнұрмын де. Иә, болмаса иә өзім танымай қалдым. Ойбай Алла, мындай да керемет болады екен ғой деген сияқты бірдеңе жазып қойыңыз енді ұятты. Сіз бәріне мақтап жүрміз ғой, мына сапалы телефонды сақ еткізіп лақтыра салды деп. Так, Ләззат Пақыр мәз, Меруерт Пақыр мәз, Айгүл Пақыр мәз, Гүлназ Пақыр мәз. Кеттік. Рахмет дастарханы қияметке дейін рухани елімді талап еткен барлық үмбетіне жайылып тұрады дейді. Не жайылып тұрғаны сол мені Инстаграмнан тарап атыр. Ол дастарханнан дәм татқан үмбеті көңіліндегі мың бір дертке шифа табады деді. Христиан жігіті ғабілдердің жауабына риза болды. Ғабілда ілімнің күшімен әхлі кітаптарға тойтайыс берген ең бірінші сахаба еді. Ол даусын жұмсартып достық пейілмен бүйдеді. Бауырлар,
Алауыз болу адамға абырой әпермейді. Қыңырды қырсық жағалайды деген. Жүректерің Мұхаммедті хақ пайғамбар деп мойындап тұр. Бірақ жанға жабысқан қыңыр мінез ақиқатқа мойын бұрғызбайды. Ауру емес, жын емес. Мінезді қалай жазамыз деген осы. Соңғы сөзім бұлай. Бірлік бар жерде тірлік бар. Сендер бізге жау емессіңдер. Құдай Құранда бізге сайтан сендерге дұшпан. Араларыңа дұшпандық дәнін егеді. Сондықтан жауды жаулыққа ұстаңдар деген. Жайшылықта біздің жұрттан 124 мың пайғамбар шыққан деп мақтанған кезде аттылыға жол ауызда сөз бермейсіңдер. Осыншама пайғамбардан ілім алғанда бір ғана Мұхаммедтің ұлық дәрежесін, көркем мінез құлқын, қарақылды қақ жарған әділдігін көре алмадыңдар. Ал бізге бұған дейін бірде-бір пайғамбар келмеген еді. Бірақ жалғыз Мұхаммедтің себебінен 124 мың пайғамбардың сансыз кереметін, еткен еңбегін, жазған хатын, айтқан өсиетін, қалдырған сүндетін толық танып, оларға түгел иман келтірді. Қылыш қынға тоқтайды, су шымға тоқтайды, сөз шынға тоқтайды. Шым сөз айтылды. Енді ер болсаңдар, хақ сөзге тоқтаңдар деп 90 ауыз сөзін толықтай түйін айтты. Вах, вах, вах. Ем, мына ғабділдәні бар ғой мен. Мына сөз саптасына қарап, бұл сол заманда өмір сүрген бір арабтың баласы дегенге осы қимай отырмын. Мана бір бәле қазақ қылып алу керек. Мынау сол заманда сауда жасап барып па, я бір соғыста тұтқынға түсіп қалып па, сол жақта қатып өткен бір өзіміздің балалардың біреуі болса керек енді. Бұны енді теңдей қылып бөліп алуымыз керек. Бұның өзі дулат деп алайық, ұлы жүз. Онда шешесі қоңырат болсын, орта жүз. Онда түп нағашылары кіші жүз болсын. Әйелі қожа болсын. Сөйтіп, бұны өзімізге жақсын жатқа жіберме деген өзімізге сіңіріп қалайық та мынаны. Сұмдық қой мынау әңгіменің бәрін. Мына бізден кеткен балдар айтатын әңгіме ғой мынау. Сөйтіп иеленіп алмаймыз ба бұны? Теңдей қылып. Иә, бұлардың түп нағашылары сол 12 ата байылының үлкені болып тұрған не болса да. Кеттік. Ахлы кітап орнынан тұрды да ғабділдәні құшақтап бауырына басып. Ғабділдә бауырым, маған ренжіме. Әсіресе соңғы сөзің сүйектен өтті. Рас айтасың, біз Мұхаммедтің кемел келбетін, ұлық дәрежесін, көркем мінез құлқын көрсекте көрмеген болып әділдіктен тайдық. Ауру батпандап кірет, мысқалдап шығат деген. Қанға сіңген кібірлік бірден кете қоймайды. Рахмет саған. Қазірден бастап мен мұсылман болам деп мойындады. Сосын нәпсісін ақылға жеңдіріп жұрттың көзінше ашхаду ан ла илаха илля ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулуху деп дауыстап калима шахадат айтты. Оның шынайы тәубасы ғабдылардың жүрегін елжіретіп көзінен жас парлатты. Ол сол арада әсем әуенмен Құран аятын оқи жөнелді. Біз Раббымыздың өзіне де, уахиына да шүбәсіз сенеміз. Және оның Ибраимға, Исмаилға, Исхаққа, Жақыпқа, Мұсаға, Ғайсаға және басқа пайғамбарларына енген барлық кітаптарға иман келтірдік. Біз бірде бір пайғамбардың арасын айырмаймыз деді. Жамағат сонымен құшақтасып, бауыр болып, достық пейілмен тарасты. Әне біздің дулаттың баласы. Шешесі я найман, я қоңырат енді, орта жүз енді, я қыпшақ бұл.
Пайғамбардың сынықтығы. Ғаббас әхілі кітапты біліммен женген соң, пайғамбардың беделі Мәдинада қарштап өсті. Исламның күшпен емес, көркем мінезбен, терең біліммен, өзгенің дінін сыйлаумен және қарақылды қақ жарған әділдікпен таралатын қайырлы дін екені анық болды. Бірақ сонда да пайғамбардың сынықтығын сынақсы келетін әхілі кітаптар әлі де бар еді. Сондайлардың бір шоғыры бір жиында Мұхаммед пайғамбарға былай деп сұрақтар қойды. «Я Мұхаммед, күллі адам ұрпағының түп атасы біреу, ол адам пайғамбар, одан бері 124 мың пайғамбар жер жүзіне тарады. Бізге бүгін бұрынғы өткен пайғамбарлар баянын айтып берсең» деп қолқа салды. Сол кезде Алланың елшісі сөйледі, сөйлегенде бүйдеді. Бауырлар, бала әкесінен бір батпан кем туады деген. Атамыз адам пайғамбар бәрімізден артық. Оның тәні ең бірінші балшықтан мүсінделіп, пейіштің есігін бірінші болып ашты. Менменсіген ібілістің кеудесін басып, тәкаппарлығын әлімсақты әшкере қылды. Алланың рух деген нығметін балшық тәнге үрленіп, ең бірінші ауыр сынақты бастан кешті. Хауа анамызбен жұбын жазбай, адал махаббаттың ең бірінші үлгісін көрсетті. Адам атаның себебінен Құдайдың ықыласты құлдары мен пас құлдарының арасы ажырады. Сондықтан адам атаны құрметтеу бізге уәжіп болады деді. Әне. Отырғандардың екінші біреуі. Ыдырыс туралы не айтасың? Оның дәрежесі жайында не білесің деді. Ыдырыс ең бірінші әліппен түзеген пайғамбар. Дыбысты теріге түсіріп таңбалаған терең ілім иесі. Жазу сызу содан басталды. Ол болмағанда ғалымдардың хаттары тасқа түсіп сақталмас еді. Біз Алланың сүйікті достарына көктен түскен рисаланы оқымас едік. Ол періштелерден айласын асырған Әзірейлдің құрығына ілінбей кеткен жалғыз пайғамбар деді. Екінші адам атанған нұқтың тәңір алдындағы дәрежесі қандай болмақ? Оның жүрегі ой мен қиялға байып, пайғамбарлар ішінде ең ұзақ ғұмыр сүру соның маңдайына жазылды. Ол надандыққа әбден батқан ел жұртын қаншама жыл сүйреді. Ар, намыс, ұят пен ибаны, мейір мен қайырымды халыққа жеткізем деп жан жайтаппады. Төбесі көк тіреген ал бәйтеректен алып кеме тұрғызу Нұх пайғамбарды Нұх сияқты батырдың ғана қолынан келетін еді. Жануарлар мен адамдарға пайғамбарлық етіп, топаннан аман алып қалды. Ол болмағанда біз бұл күнге жетпес едік деді. Ал атаң Ибраимды сахарда туған шолпандай ұлық пайғамбар деп айтады. Өзіңді Ибраимға қаншалықты тең көресің деп. Ибраимнан асқан дархан жоқ. Қонақ күту жомарттық содан басталды. Көңілі түскен кісіге астындағы жалғыз атын сойып беретін нағыз мәрттің өзі. Жалғыз отырып ас ішпеді. Құшақтасып көрісу содан қалды. Оған қос пайғамбардың әкесі атаны бақыты бұйырды. Үш періштенің зікіріне ғашық болып, бар малын сарп қылған, өз қаршысына қасиетті қағбаны салған Алланың сүйгенін төсет. Алла оны бекерден бекерге халиолла деп атамаған. Ол хақтың жолында жалғыз ұлын құрбанға шалмақ болған ең тәуекелі мұқты ұлық пайғамбар. Құрбандыққа өзін шалған Смағұлды әкесінен ас түсе кем түспейді. Оның дәрежесі қандай деді? Ысмағұл мың жылда бір туатын ер. Арадан туа сала зәмзәмнің көзін ашты. Оның шарапатынан зәмзәм тоқтаусыз ағып тұр. Оның рақатын қазір біз көріп отырмыз. Ол Алланың жолында шыбын жарын пида етті. Жаста болса бас болатын дана еді. Жомарттықта әкесінен асып түсті. Ибраим оны құрбанға шаларды. Әй ұлым, көрдің бе? Менен өткен жомарт жоқ. Жалғыз ұлымды Алла үшін құрбан қылдым дегенде ұлы айтты. Әке, сен жалғыз ұлымды құрбан етсең, мен жалғыз шыбын жарымды құрбан етіп жатырмын. Қайсымыз жомарт екенбіз деді. Деп Ибраимды сөзден тосқан еді. Ибраимның екінші ұл Ысқақтың дәрежесі қандай? Ысқақ пайғамбарлар көшін бастаған. Анасы Сара 90-ға келсе де пұшпағы қарамаған бақытсыз әйел еді. Ысқақ анасының үміті үзілуге шақ қалғанда көзінің қуанышы болған бақытты жан еді. Алланың дидарына ғашық болу содан басталған. Жаратқанның жамалын қайтсем де көрем деп ұйқысын бауыздаған еді.
Кеш жатса да сахар уақытын қаза кетірмей, бұлбұлдарға қосылып құйқылжыған әуенмен Аллаға зікір айтқан. Оны Бану Израильдің ұлы атасы дейді. Раббымыз өзінің сұлулық тамшысынан Жүсіптей асілерге айрықша ажар берген. 40 жыл 40 мың жыл үйленіп пейіште мүсінделсе де адам атаның өзіне ондай сыр мен сымбат дарымаған. Оның дәрежесін қалай баяндайсың? Жүсіп Құдайдың ерекше жаратқан қайырымды құлы. Құдықта 40 жыл жатса да қабағын шытпаған асыл ер. Туған ағалары қастық қылса да жүрегіне кек сақтамаған нағыз жомарт. Бауырмен 3 күн араздасқан адамға иман нұры дарымайды. Қастандық қылған 9 ағасын кешіріп панасына алған. Адал жарға сенімді күйеу болған жігіттің нағыз сұлтан еді. Зинадан қашып өзін өзі зынданға тастаған. Құдайға осы қылы жаққандықтан Раббысы оған түстің мұғжизасын берген. Түс шоритын сол кереметі бүкіл жұртына қайырлы болды. 8 жылға созылған алапат аштықтың алдына алды. Перғауының тағына отырып әділдікпен ел басқарды. Зылиханың махаббатын Алланың ғашықтығына ұластырған ұлық пайғамбарларын бір етті. Су иесі Сүлеймен адам мен аңды былай қойғанда бұлт пен желді бағындырып ерттеп мінген. Оның дәрежесі қандай деді? Сүлеймендей Құдайға сүйікті болған пайғамбар аз. Алланың оны жақсы көргені сондай мақлұқ атаулымен тілдестіріп даналығын шексіз шыңдатты. Сүлеймен содан сөзге ұста ойға ұшқыр болды. Жын перні тізе бүктіріп әл ақсаны салдыртты. Өзі өлсе де таяғына сүйеніп 40 жыл тұрды. Оның сұсты келбетінен қорққан жын пері өлі тірісін біле алмады. Құрт келіп аса таяғын кеміріп құлатпағанда жындар әліге дейін әл ақсаны салып жүре беретін еді. Жердегі жануардың менсінбегесін Алла оған пейіштен тұлпар түсірді. Әлемнің билігін бір жүзікке сыйғызған Сүлеймендей дана бар ма екен деді. Мұсылман шаһарына келген пайғамбар жүністің қандай ерлігі әнбиялар ішінде асқақ? Ол сияқты ауыр сынаққа төзген ешкім жоқ. 40 күн кілуетте жалғыз жатып тағат қылған талай тақуалар өткен. Бірақ ол сияқты 40 күнді тар қапаста өткізген ешкім жоқ. Кемедегі жұрт қолаяғын байлап теңізге лақтырғанда балыққа барып жұтылды. Жайынның қарында 40 күн қамалса да зікірін тілден тастамады. Абырайының асқақ болғаны соншама күллі балық жабылып жалаңаш денесін жасырған. Соның себебінен Залуқа атты балықтың ұрпағына береке дарды. Теңізде жүзген жалғыз пайғамбар сол өтті дейді. Залуқа деп жүрген осы дельфин болу керек. Дельфинді интеллектісі мықты деп мақтайды ғой сол кезінде. Осы жүніс пайғамбарды ғұсыл алып алсын деп жалаңаш денесін көрсетпей сөйтіп бәрі құйрықтарын көтеріп бір перде жасап тұрды деп айтылады. Ұстаның пірі атанған Дәуіттің дәрежесі қаншалықты ұлы өтті. Ер Дәуіттей жүрек жұтқан батыр пайғамбар аз. Ол 13 жасында Жалтай жауыздан қасиетті қағбаны азат қылды. Ақырында дауысы 60 шақырым жердегі жаудың жүрегін шүрді. 30 ұлының орнына Раббысы оған Сүлеймендей бекзадан нәсіп етті. Нанын адалдан жеймін деп Алладан кәсіп сұраған. Патшалық тағын тастап адал еңбекпен күн кешті. Темірді балшықтай иледі. Ел жұртын жыланның шабуылынан құтқарды. Алғаш болып Сауд Сайман соқты. Ұсталардың пірі болды. Оған Забурдың жырларын түсірді. Ән салғанда әсем даусын ұшқан құс пен жүгірген аң тоқтап тұрып тыңдаушы еді. Жақсы, жақсы. Алланың кәлимолласы Мұса пайғамбар жайлы айтасың. Өкініп тәуба етуде Мұсадай ықыласты пайғамбар болмаған. Алла оны перғаундай жауыздың сақалын астында сақтады. Перғаумен айқасқанда қолына аса таяқ ұстатты. Күшін жаудан басым етті. Теңізді жарып, перғауынды суға тұншықтырды. Халқын құлдықтан елдікке бастады. Тортауында Алламен жақын келіп сырласты. Жұртына Тәуратты әкелді. Көктен тағам түсірді. 40 күн тұрып тағат қылып, Алланың разылығын алды. Шешендікте одан өткен пайғамбар жоқ. Жақия пайғамбардың қандай ерекшелігі бар? Ол даулық пайғамбар. Ол сияқты жүрегіне сақ болған ешкім жоқ. Қылдай қиянаттан қашып жүрді.
Жолда жатқан құрт құмырсқаға зияным тимесін деп әр қадамын аңдып басты. Құдай үшін көз жасын тауысып жылаған ол сияқты адам жоқ. Көзінің жасынан шөл өркеген шыбын сусындаған. Періштелер әр тамшысын пейіштің жібегіне орап құрметпен ұстаған. Я, Мұхаммед, сөзіңнің жануар, мүдірмей әр пайғамбардың қасиетін айтып бердің. Енді ғайса жайын айтасың. Адамды сүйуде ғайсадан асқан ешкім жоқ. Бір бетін ұрса, екінші бетін тосатын шынайы махаббаттың иесі. Бибі Мәриям анамыздың пәктігінен жаралған пәк пайғамбар. Өлікті тірілткен, соқырды жазған, мың бір дерттің шипасын білген. Теңізден жаяу өткен, бауырмалдықта, кең пейілдікте одан өткен адам жоқ деді. Жиналғандар ғайсаның да ерекшелігін жеткіздің. Енді өзіңнің дәреже деңгейің қандай деді. Ей, бауырлар, мен бұл ұлық пайғамбарлардың жанында кішікпін. Егер олар тірі болса, мен олардың атын ерттеп, асын әзірлеп, қызметін қылар едім. Себебі олар қандай да құрметке лайық. Бұл дүниенің қызығы кісілікте емес, кішілікте деді. Сол кезде пайғамбарды сынап, әр бір сөзін аңдып отырған жұрттың бәрі осындай ұлық дәрежелі пайғамбардың топырақ сипат сынықтығына қайран қалды. Осыдан бастап ел оны халилул манни, яғни өзін мейлінше кішік қылып көрсететін сипатымен танитын болыпты деседі. Әне, бүгінгі әңгіме осымен тамам. Не караматы барын қайдан айтыр, осы кітапты оқығаннан кейін ештеңкеге араласқым келмей. Бір кайф толқында жата бергім келеді ғой, шықпай. Мана жанна деген дәруіштің жүрегі қамырдай десең жұмсарып шыға келді, өкіріп жылағым келіп отыр дейді. Кетеміз бе? Кеттен 9 кетті уже. Охо, 1 минут уақытымыз орында, 1 минуттан кейін кетеміз. Өкінішті тез бітті бүгін дейді. Айналайын, ровно бір сағат оқыдық қой, даусымыз қарлық болды. Оразаның соңына дейін барғанда вообще қызық болатын еді. Просто мен сапар шегіп кетемін де Астанаға. Сол жер сәл онша болмай тұр да. Оларда фестивальді қоятын уақыт тапқан екен да оразаның соңына. Жақсы. Ал, ертеңге дейін сау болыңдар. Ертең тағы да сұраймыз, кім не бітірді деген. Жоқ дегенде ауыз ашарға барып, бір көршімнің, я бір қонағымның жүрегіне хикметтің бір сәулесін салдым, рухани ояттым деп айтатын бір ерлік істерің болсын енді. Барып, Ғабділден дауыстап оқып берсеңдер де. Өзіміздің ауылдан кеткен екен бұл деп соға бересіңдер ғой. Ah.